Павлодар облысында тұрғын үй құрылысы қарқын алды. Бұл нұрлы жер бағдарламасы арқылы 22 үй салынып жатыр. Мемлекеттік бағдарлама бойынша халықтың әлеуметтік осал топтары мен көп балалы отбасыларға 319 пәтер сатып алу үшін қаражат бөлінеді. Ертіс өңірінде 2025 жылға дейін жыл сайын 400 мың шаршы метр тұрғын үй салу міндеті тұр. Мемлекет қазынасынан 22 үйдің құрылысына 13 миллиард қаражат бөлінген. Бүгінде 10 үйде жұмыстар аяқталып, қала бойынша 576 пәтер пайдалануға берілді. Яғни қаржының 9 миллиард 600 миллион теңгесі игерілген. Жалпы Павлодар қаласында, облыс орталығында 16 көп пәтерлі үйлер салынып жатыр. Соның ішінен 6 үйлер ендігі жылға пайдалануға беріледі. Енді Достық шағын мөлтек ауданында қазір таңда бізде жұмыс жүргізіліп жатыр. Соның ішінде 3 үйді пайдалануға беруге жоспарланып жатырмыз. Сонда Сарыарқа ықшам ауданында 9 көп қабатты үй бой көтеріп жатыр. Бүгінде ондағы 3 үйдің құрылысы аяқталып, нысан қолданысқа берілді. Қалған үйлер жыл соңына дейін тапсырылуы тиіс. Енді құрылыстардың төмен жүргізіліп жатқан объектілер бар. Қала бойынша 33-ші тұрғын үй. Қазіргі таңда мердігермен келісім шарт бұзылды. Өйткені олар өздерінің бойына алған міндеттемелерін орындамай, ол мердігермен қала құрылыс басқармасы келісім шартты бұзылды. Нұрлы жер бағдарламасы арқылы салынып жатқан Сарыарқа ықшам ауданындағы мына 72 пәтерлі 9 қабатты тұрғын үйдің құрылысы тұралап қалды. Құрылыс жұмыстары осы қараша айында аяқталуы тиіс еді. Өздеріңіз көріп тұрғанда тек 2 қабаты салынып болған. Бұл үш қаладан бөлек Железин ауданында 24 пәтерлі 2 қабатты тұрғын үйдің құрылысы аяқталды. Басқарма басшысының сөзінше келер жылы тағы 6 ауданда осындай үйлер салу жоспарланып отыр. Өзінің жобалық сметалық құжаттамаларын әзірлеп, 24 пәтерлі 2 қабатты үйлер салуға. Олар Железин ауданы, Шарбақты, Успен ауданы, Тереңкөл ауданы, Ертіс аудандары. 2022 жылы облыс орталығында 7 үйдің құрылысы басталады деп күтілуде. Өңірде тұрғын үй құрылысы қарқынды жүргізіліп жатыр. Жаңа үйлер кешені бой көтеруде. Бүгінде Павлодар облысында 26 мыңнан аса адам үй алу үшін кезекте тұрса, оның 1612-сі көп балалы отбасылар. Айыл Мұрахмұжанова, Юрий Белевский, ЕРТС ақпарат.